Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдармандар? Бүгін өздеріңізге дәрілік өсімдіктер жөнінде шертіліп жатқан әңгімемізде жантақ, яғни түйе тікені жөнінде тоқталайық. Енді жантақ бұл бұршақ тұқымдасына жататын көп жылдық шөптектес өсімдік. Енді осыны қазір енді ел арасында ойбай жантақ таңдау үнгем екен қабада іздейді. Енді ол үшін біз осы жантақ қайда өседі, қандай дүние екендігін толық түсініп алу керек. Бұл жабылғанда құмды шөлейтті өңірлерде өсетін, әсіресе мынау орталық Азия елдері менен Жұңғоның батыс солтүстік өңірлеріндегі аймақтарда құмды шөлейтті өңірлерде көп өседі. Енді бұның тұлғалық ерекшелігін айтқанда әдетте биіктігі 60-130 см аралығында болады. Сабағы сұры жасыл түсті, әдетте 12 мм айнасында ұзындықтағы тікендер болады. Жапырақтар дөңгелек, төңкерілген жұмыртқа пішіндес болады. Екі жағы да қысқа түктермен қапталған. Жабылғанда гүл болады. Масақ гүл шоғырлары орналасады. Жалпы енді маусым, шілде айларында гүлдер пысады. Яғни осы мезгілде гүлдейді. Бұның енді жемісі бұршақ тәрізді, иілген пішінде жыртылмай тұрады. бұның енді экологиялық маңызы жөнінен айтқанда бұл өте суға шыдамды өсімдік, яғни сумен қамтамасыздандырады. Терең тамырлы жүйесі бар, жер асты суларына жетеді. бұның енді бір ғажап жері, тамыры көлденеңдеп таралып өседі екен. Бірақ су тапшы болған кезде бұның тамыры жер астына қарай тік бойлап кетеді екен. Соның бұл 20-30 метр жерге дейін, қай жерде су болса сол жерге дейін жетеді екен. Суға жеткеннен кейін бұл және де көлденеңдеп таралып, өзін сумен қамдаумен бірге осы жер бедерінің суын сақтауға үлес қосады екен. Былайша айтқанда құрғақшылыққа төзімділік келеді деген. Бұл жалпылағанда экологиялық жүйеде мына желден, құмнан қорғау, шөлейт өңірлердің мына экологиялық тепе-теңдігін сақтау өте маңызды. Ал енді бұл осы заманғы шаруашылықта бұл жалпылағанда малдың жемі ретінде пайдаланып жатыр екен көптеген жерлерде. Сонымен бірге бұны түйе өте сүйіп жейді. Сондықтан бұны түйе тікен деп те атайды екен. Жалпылағанда бұның енді ғылыми маңыздылығынан жаңа айтып қалғанда жантақ жер асты суының деңгейін анықтауда өте көмескі бір түрдегі су көрсеткіш өсімдік барометр деуге болады. Жантақ өскен жердің астында су бар деген сөз логикасын айтады. Жантақтың жалпы өнімділігі мен ролы жағынан келгенде бұл дымқылдықты жою, суды айдау, көк бауырды күшейту, ісікті қайтару жақтарында өнімділікке екен. Жұмыр шипагерлік. Екіншіден бұл қанды жандандыру, ұйымаларды таратуға көмектеседі. Қанның айналысын жақсартады. Былайша айтқанда қанды жандандырып, денедегі түрлі ұйыма пайда болған мәселен шор оқталатын жерлер бар, осыларды жою, оның микроб жиналу, кейбір жайсыздануларды жояды. Үшіншіден қабынуды қайтарады. Бұның бактерияға қарсы тұру, қабынуды қайтаруда белгілі ролы бар. Бұны енді қазіргі заманғы ғылыми зерттеулер осы жақтағы ролын зерттеген. Бұны енді мына Шинжаң университетте осы жағында көптеген зерттеулер алып барған екен. Оның бұл өспеге қарсы тұру, тотуға қарсы тұру, яғни кәртеуді баяулату жақтарында көптеген ролдарға ие екен. Ал енді ондай болатын болса, жантақтағы қант несеп ауруын емдей ме, жоқ әлде басқа ауруларға да емдей ала ма деген мәселеге келетін болсақ, жалпы жантақ мына тері ауруларын емдеуге, қабынуға қарсы тұру рол бар екен. Мәселен сулы теміреткі, тері қабыну, қабыршақ теміреткі қатарларға белгілі дәрежеде емдік дәрілік ролы бар. Екіншіден ас қорыту жүйесіндегі ауруларға да былайша айтқанда ыстықты қайтару, уытты қайтару, дымқылдықты айдау, ауырғанды басу жақтарында да бұның тамаша ролдары бар екен. Асқазан, ішек ауруларын ішету, әсіресе мына шай қайнатып ішеді екен ішеткен кездерде. Ашқазан ауырған кезде де осындай екен. Шықатуға да қолданады екен бұны. Оның кейін мына тыныс алу жүйесіндегі ауруларға да өте тамаша, әсіресе бактерияға қарсы тұру, вирустан сақтану жақтарында да бұның тамаша өнімділік ролдары бар екен. Мәселен тұмау тигенде, жертөлгенде, демікпе болған кездерде де осыны қайнатып лайықты пайдалануға болады. Оның кейін мына ревматоидтық буынға аурулар. Өйткені бұның құрамында қабынуға қарсы тұратын, ауырғанды басатын, жел құз айдайтын бір түрлі тамаша рол болғандықтан ревматизмдік буынға қабынуға шалдыққан адамдар істетуге болады екен. Осы арқылы қан айнасын жақсартып, оның зат алмасуын тездетуге пайдалы екен. Оның кейін бұл иммунитет жүйесіндегі ауруларға өте пайдалы екен. Жантақта кейбір актив құрамдар болады екен. Бұл мына иммунитет жүйесінің функциясын теңшеу, организмнің қарсылық қуатын арттыру. Әсіресе мына иммунитеттік кейбір аурулар бар, мәселен қызылдақты, жиегі, ревматоидтық лимфош, гуанжия, оның кейін мына бұлшық кейбір қабынулар. Осыларға бұл өте жақсы белгілі емдік ролға ие. Ал енді жантақтан жантақ шекері алынады. Жантақ шекері қалай алынады дегенде бұл жалпылағанда мынау өте ыстық өңірлерде, әсіресе мына тарымның құмы секілді жерлерде қояйықшы. Осы өңірлерде жазда жер бетінің температурасы 40-50 градусқа дейін баратын кезде осы жантақ өзін мына ыстықтан сақтау үшін денесінен біртүрлі сұйықтық бөліп шығарады екен. Бұл шекер екен. Осы шекерді жаңағы шыққаннан кейін бұны қағазға немесе жердің бетінде кейбір маталар, ұлдарды былайша айтқанда жазып осыған қағып жапырағын ақырын сілкіп қақса төгіліп барады. Осы бойынша жинап алады екен. Былайша айтқанда табиғаттан осы дайын күйінде қолмен жинап алатын нәрсе. Ал енді жантақтың гүлін суға мықтырып ішуге болады. Бұл арқылы кейбір жаңағы қабынуларды, кейбір қосанжыр сырқаттарды, мәселен жаңағы жантақтың гүлін ішкен кезде бұны сусындыққа ішуге де және оның кейін мына дәрілік жаққа істетуге де пайдаланып екі жақтылы істетуге болады екен. Оның кейін жантақтың мына тамыры, бұны да пайдалануға болады. Жантақтың тамыры жаңа айттық 20-30 метрге дейін терең жер астына сүңгіп кетеді екен. Демек осы
аркылуу жер астында суу симирет дегенсиз. Анан кийин мунун таралуу көлөмү, радиусу өтө кең болот экен, кең жайылып кетет ошондой өсүмдүк. Демек осы өсүмдүктүн жана тамырынан да пайдаланып кээ бир оорулар, сыркаттарды немесе осын чайып ішіп пайдаланууга болот. Былайчасын айтканда энди жантак кандай ооруларды эмдейт деген нерсеге нактылап айтатын болсок, биринчиден бул кантты төмөндөтүүгө белгилүү жактардан пайдасы бар экен. Яғни таң небиңдеги кант неге олай болот дегенде, бул жана жантактын кантын алып алгандан кийин осын жыйнап терип, муну адетте жантактын өзүнө иши салууга болбойт экен. Жана кантын чыгарып тастоо керек экен. Былайча кант курамы төмөндөйт деген сөз. Демек ону осындай болгон кезде кауіпсіз болған жайы сусын ретінде пайдаланған кезде чөлді басында қантқа пайдасы бар деп жүрген жеріміз осы екен. Кейбір ішкі дене сұйықтығының тепе-теңдігін бұзылу қатарлы жақтарға және танеудің әсеріне осыған белгілі пайдасы тиеді. Былайша айтқанда мұны қант құрамы төмен азықтықтармен қосып пайдаланған кезде оның өнімділігі 2 есеге дейін арттыруға болады екен. Бұл енді қантты диабетті жазып кете алмайды. Бірақ осыны енді қазір адамдар зерттеу үстінде екен. Осының белгілі жақтарда пайдасы бар ма жоқ па деген. Енді осы былайша айтқанда бұл қазір клиникада ресми осындай болады деген зерттеулер өте кемшілік екен. Сондықтан енді бұған ойбай жантақ ем екен деп орнып кетудің анша қажеті жоқ. Мұнан кейін бұл жаңада айттық, ыстықты қайтару, утты айдау, қабынуды қайтару жақтарында әсіресе тері ауруларын емдеген кезде жантақ пайдалануға болады екен. Иммунитет қуаты төмендеген кезде де пайдалануға болады екен. Жөтелген кездерде, шаршаған кездерде, іш қатқан кездерде жантақты пайдалануға болады. Онан кейін енді жантақты қант жоғарыда айттық, жинап алуға болады дедік. Бұны осы әдістермен жинап алады екен. Енді бұл біз тұрған өңірлерде температура біршама төмен болғандықтан бұны қантына қол жеткізе қою біршама қиынырақ болуы мүмкін. Енді жантақтың жаңағы біз пайдаланған кезде мына бір жуңи дәрілермен қосып пайдалансақ, онда оның өнімі біршама көңілді жақсы болуы мүмкін. Сондықтан жантақты алай ем болады, былай ем болады деп бет албат істеткеннен гөрі осыны жүлгесін білетін көзқарақты былайшасын айтқанда білікті адамдардан кеңес алу арқылы пайдалансақ, оны біршама жақсырақ пайдалануға болады. Ал енді бет албат өзіміз жантақ ем болады деп істесек, жаңағыдай оның құрамында қант бар, ол қантты төмендеткені былай тұрсын, қантты жоғарылатып кететін кейбір ықпалдық мәселелерді тудыруы мүмкін. Оған да көңіл бөлу керек. Сау саламатта болыңыздар, ауырып сырқамаңыздар.